Тозығы жеткен балалар ойын алаңшасы бүлдіршіндердің өміріне қауіпті. Осылай деп арызын айтқан Төлеби ауданына қарасты Балдыберек ауылындағы 90-нан асқан қария күл қоқыс пен трансформаторлардың қасында орналасқан ойын алаңшасын алаңдаулы. Сонымен қатар көше бойын абаттандыру ісі де көз астында қалама дейді. Толығырақ мәселені көзбен көрген әріптесім тарқатсын. Туризмді дамыту президент тапсырмасы. Осыған байланысты жыл сайын алыс жақын шетелдерден және ел ішінен Төлеби ауданының таңғажайып табиғатын тамашалауға келушілер көп ақ. Бірақ сол қонақтар тауға шығу үшін Балдыберек ауылы арқылы өтетінде белгілі. Ауыл тұрғындарының айтары уәжіде сол. Яғни сырт көз сыншы дегенде ауыл ішінен өткен қонақтар жол бойындағы ескі ойын алаңшасы мен көше бойының абаттандырудан шеттеп қалғанын көргенде екінші қайта келмейтіні белгілі дейді. Міне балдарды қараңызшы, не осылар шебере, нөберем. Мынау тасты не болады? Мынау не болады? Ойнап жүріп құласа. Осы біздің мәдениетті қазақтың істейтін тірлігі ма осы? Мынандай әкімдердің істейтін тірлігі ма осы? Мынау дұрыс па? Анау тұрған трансформатор. Мынау високий вольт жүріп баратыр. Анау қиса айтып тұр мынау столбысы. Егер ол үзілсе, мен өз басымды өмірімді көрдім. Екі рет өртенген осы високийдің жерге құлағанда бір провод түссе ол өртіп жүреді. Малды да, адамыңды да, машинеде кетеді. Оны бірнеше рет айттық. Барып айттық ол ауданға. Тау бөктерінде орналасқан ауылға округ әкімі бір ай бұрын сайланған сайлауалды бағдарламамында туризмді дамыту бағыты көрсетілген деген ол ағайынның арызын дер кезінде шешуге тырысатынын жеткіз. Екі айдың көлемінде толық шешіледі. Құмын төсейміз. Мына жарға бағын жаңағыдай былай қарай балдардың құламауына, басқалмауына жұмыс жасаймыз. Болмаса басқа жерден орын тауып берейік. Ал енді мынау жолдардың қойқыш-мойқышын бұл енді бір 10 күннің ішінде шешіп тастаймыз. Ешқандай қиыншылық тудырпайды. Ауылымыздағы жаңа жеке кәсіпкерлеріміздің техникалары бар, соларға ұсыныс жасаймыз, тексеріп береміз. Ал енді мынау ағаштарды отырғызу биылғы жылға енді күздіге жұғана жұмыс жүргізілмейтін болса, қазір отырғызғанменен оның бәрі көгеріп кетеді деп ешкім айта алмайды. Күздің күні ұйымдастырамыз, аршаларын, шыршаларын әпереміз. Бұл көкем айтқандай жаңағыдай әрбір үйге бекітіп береміз да, жаңағыдай қоршап, көркейту, көгалдандыру бойынша осы ауылдың белсенді азаматтары бар, жеке кәсіпкерлер бар, жаңағыдай йокаларын, аршаларын әпереді. Солай бірлесіп жұмыс жасаймыз енді. Ауылды көркейту әрбір азаматқа парыз. Дегенмен ілкімді істер атқарылып, арызданған тұрғындардың мәселесі уақытылы шешім тапса игі. Аталған ауылдағы ағайынның шағымы алдағы уақытта айғақ арнасының назарында болмақ. Мақсат Тоқсанбай, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.